шұғыл ақпарат. Жер бетінен толтырауындардың азайып кету қауіпі бар. Қауіптің алдын алмасақ, табиғатқа орасан зор зиян келер анық. Жедел түрде зерттеу жұмысын жүргізу үшін ғарыш кеңістігіндегі ғаламшарлардан ең білімді балаларды шақырту керек. Меркурийден келген. Жер ғаламшарын зерттеу үстінде. Бәрін білсем, тың жаңалықтар ашсам деп армандайды. Сәтім, жер ғаламшарынан. Ертегіде айтылғандай, мұхиттың түбінде патшалық бар деп ойлайды. Болашақта теңіз зерттеушісі болсам деп армандайды. Стар, Шолпан ғаламшарынан. Өте салмақты, әрі әдемі, танымал болуды армандайды. Нұрлан, жер ғаламшарынан. Өте алғыр, шахматтан әлем чемпионы болғысы келеді. Мол, Марс ғаламшарынан. Компьютерді жақсы меңгерген. Сүйікті ісі түрлі ойындар ойлап табу. Ағланыр, сән әлемінің үздік дизайнері болсам деп армандайды. Қош келдіңдер! Сәлеметсіз бе! Галактикаға тек ақылдылар мен тапқырларды жинадық. Ерекше тапсырма бар. Жер бетінде қолтырауында не себепті азайып барады? Жедел түрде зерттеу жұмысын жүргізу керек. Достар, не істеуіміз керек? Алдымен қолтырауындардың азаю себебін анықтап алайық. Қолтырауындардың көбеюі мен дамуына теңіз қарақшылары кедергі келтіріп жатқан шығар. Ағланыр, онда сен өз қолына дүрбелі ал да орында отырып қарақшыларды іздей бер. Ендеше қарақшыларды қылмыс үстінде ұстайтындай жоспар құру керек. Жоқ, ағландыр, қателеспе. Біз алдымен қолтырауындардың пайда болуынан бастап зерттеп алуымыз керек. Оо, бұл қызық тақырып екен. Зерттеуге мен барайын. Неге сен барасың? Бізде барамыз. Тоқтатыңдар. Бұл зерттеуді жүргізуге жеңімпаздар ғана бара алады. Ол үшін сайыс өткіземіз. Ойынды қайтып бастайтын анықтап алайық. Мына 100 теңгелік тиынның екі бетін екі топ таңдау керек. Қазір 100 теңгені жоғары лақтырып, қағып аламын. Алақанымды ашқан кезде тиынның оң немесе теріс түскеніне қарап, ойынды қай топ бастайтыны анықталады. Ендеше таңдаңдар. Қай топ тиынның қай бетін таңдайды? Біз оң жақ бетін таңдайықсы. Иә, жарайды. Жақсы. Онда жүз сол бетін таңдай берейік. Иә. Тиынның оң жақ беті түсті. Ағланұр, сенің тобың бастайды. Алақай! Алғашқы тапсырма. Сендер экрандағы батареяның қуаты таусылғанша 10 сұраққа жауап беріп, үлгерулерің керек. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Ендеше бастаймыз. Жанатын пайдалы қазбаларды ата. Тас көмір мұнай. Жүрек ауруын емдейтін дәрігерді кім деп атайды? Кардиолог. Қоқиқас Қазақстанның қызыл кітабына енген бе? Жоқ, енбеген. Енген. Адамда қан шашып, қабырға болады. 12. Барометр дегеніміз не? Қан қысымын өлшейтін құрал. Екі мемлекеттің ортасын не бөліп тұр? Шекара. Қазақстанда қанша облыс бар? 14. Жыл 12 ай дегенді қалай түсінесіңдер? Бір жыл ғой. Еліміздегі жартысы ащы, жартысы тұщы көлді қалай атайды? Алакөл. Қазақстан неше мемлекетпен шектеседі? Өзбекстан, Түркменстан, Ресей. Бес! Берілген уақыт ішінде 9 сұраққа дұрыс жауап бердіңдер. Білмей қалған сұрағымызға жауап алғым келіп тұр. Көл қалай жартылай ащы, жартылай тұщы болады? Ол судың химиялық құрамы мен
көл алабының гидрологиялық ерекшелігіне байланысты. Бәрібір тұщы су мен ащы судың бірікпейді дегенге сену қиын. Иә, бұл ғажайып құбылыс. Көлдің батыс бөлігінің суы тұщы, түсі сарғылт, лайлы болса, шығыс бөлігінің суы тұздылау, түсі көгілдір, ашық көк. Бұл көлдің атауы Балқаш. Балқаш көлі біздің мақтанышымыз. Иә. Yeah. Жыл сайын жазғы демалыста ата-анаммен көлге шомылуға барамын. Біз де. Жарайсыңдар. Кезекті қарсыластарға берейік. Кәне достар, мықты екенімізді дәлелдейік. Әрине. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңдар бастайық. Аспан денелерін зерттейтін ғылым дата. Біздің жауабымыз астрономия. Жүрекке баратын қан тамыр дата. Біздің жауабымыз көк тамыр. Жер бетіндегі ауаның бір жерден екінші жерге ауысуы қалай аталады? Әрине жел деп аталады. Наурызым қорығы қайда орналасқан? Қостанайда. Күн жүйесіндегі кіші денелер, кішігірім планеталар қалай аталады? Астероидтар. Астероидтар. Еліміздегі ғарыш айлағын ата. Байқоңыр. Байқоңыр. Жауын шашының түрлерін ата. Үш түрі бар емес пе? Жаңбыр, қар, бұршақ. Барлық тірі ағзалардың құрылысы неден тұрады? Жасушадан, әрине. Пластмасса органикалық затқа жата ма? Әрине жатпайды. Өз атын қайталайтын қыз. Көке. Қарсыластарыңа қарағанда жоғарғы нәтиже көрсеттіңдер. Маған қызық болып тұрғаны. Не қызық болып тұр? Тұңғыш рет аспан денелерін қалай зерттеген екен? Нұрлан, арнайы үлкейткіш құралдың көмегімен зерттеген шығар. Күн, жұлдыз, комета, метеориттерді жақына көрген қызық шығар. Ол үшін география, астрономияны жақсы оқу керек. Иә, yeah, ғашқа шуды армандамайтын бала жоқ шығар. Аспан денелерін зерттейтін болашақ ғалымдар ортамызда. Негізгі тақырыпқа көшейік. Қолтырауындар оңтүстік, шығыс, Азия мен Австралияда және жаңа Гвинея аралдарында тіршілік етеді. Сонымен қатар көпшілігі тропиктік және субтропиктік ендіктерде теңіз жағалауына жақын жерлерде өмір сүреді. Дене пішіні кесірткеге ұқсас, қазіргі кезде олардың 23 түрі бар. Дұрыс айтасың, олар үш тұқымдасқа жіктеледі. Біріншісі аллигаторлар болса, екіншісі гавиалдар, және үшіншісі нағыз қолтырауындар. Денесінің ұзындығы 5 және 7 метр қолтырауындар тәуліктің көп уақытын су астында өткізе алады екен. Ең қызығы қолтырауындар тереңге сүңгу үшін және асқазан қызметін жақсарту үшін ташытады екен. Сонымен қолтырауындарға қалай араша түсе аламыз? Алдымен олардың қалай көбейетінін зерттеп алайық. Қолтырауындардың қалай көбейетіндігін білгілерің келсе, экранға назар аударыңдар. Қолтырауының аналықтары жұмыртқасын су жағалауындағы құмның немесе батпақтың шіріген жапырақтары мол жерге көмеді. Кейбір түрлерінің жұмыртқасынан 63-65 күнде ұрпақтары шығады. Қолтырауындар орта есеппен 50-85 жылдай тіршілік етеді. Жұмыртқадан енді шыққан кішкентай қолтырауындар жұмыртқадан үш есе үлкен болады екен. Себебі басатын жұмыртқалар кішкентай болып келеді. Бар болғаны қазы жұмыртқасымен бірдей. Енді тапсырманы орындауды жалғастырайық. Естеріңде болсын, жеңіске жеткен топ қана зерттеу жұмыстарын жүргізуге барады. Түсінікті, олай болса жалғастырайық. Назар салып қараңдар, мына суреттен не көріп тұрсыңдар? Бұл қыш құмыра ғой, ол ерте заманнан бері белгілі. Стар, сен оның бәрін қайдан білесің? Қыш құмыра басқа ғаламшарларда да бар ма? Нұрлан, мен жер ғаламшарын түгел зерттегенмін. Кез келген сұраққа өзің сияқты жауап бере аламын. Мәссаған, бұл тамаша ғой. Самаурын, кесет, табақ, бұның бәрі асу ыдыстары. Енді ағылан нұрдың тобына сұрақ. Экрандағы алты суреттің бесеуі бір-бірімен байланысты. Біреу ғана артық. Мұқият қараңдар, қайсысының артық екенін дәлелмен табуларың керек.
Мен білем, бұлардың барлығы суғиятын ұстар емес пе? Оны бәрімізде көріп тұрмыз, бірақ оның қайсы артық екенін табуымыз керек. Мен білсем, гүл салатын құмыра артық. Өйткені оған сусын құймаймыз ғой. Жоқ, жайпағы дысқа да сусын құйылмайды. Сонда қайсы артық болады екен, а? Шай құятын ұстар әсем безендірілген. Олар қазір қолданыста бар, бірақ қалғандары ескі. Иә, олардың бәрін ата-бабаларымыз ежелден қолданып келеді. Тіпті ана құмыралар қазба жұмыстары кезінде табылған сияқты. Иә, ежелден бері ыдыстар мен құмыралар қыштан жасалған. Қазір де қыш құмыралар құнын жойған жоқ. Таптым! Ыдыстар мен құмыралар тек қыштан және саз балшықтан жағана жасалған. Дұрыс, тек самаурын ғана болаттан жасалады. Мен де келісемін. Біздің жауабымыз самаурын. Самаурын. Ойларың дұрыс, жарайсыңдар. Енді келесі суретке назар салыңдар. Кім қандай пікір білдіреді? Қысқа толқынды пеш жайлы айтайыншы. Оны тағамды жылдам әзірлеу немесе жылыту үшін пайдаланады. Асыққан кезде өте қолайлы. Мұн, оны көп қолданудың өзі зиян. Себебі қыздыру кезінде аса жоғары жиіліктегі электромагниттік толқындардың энергиясы қолданылады. Ағыланыр дұрыс айтады. Ал шаң сорғышты нағыз көмекші деп айтуға болады. Дегенмен, шаң сорғыштың сүзгісін жиі тазаламаса, бактериялар шоғырланып, ағзамызға зиян тигізуі мүмкін. Енді екінші топты сынап көрейік. Мына суреттегі артық затты табыңдар. Бұл сыпырғыш, майлық, шаң сорғыш, шелек, желдеткіш және қысқа толқынды пеш. Бұл жерде сыпырғыш артық болуы мүмкін. Себебі ол өсімдікке жатады. Сыпырғышты арнайы егіп, күзде орып алмаймын. Иә, қалғандары зат, ал бұл болса өсімдік. Жоқ, асығыстық жасамандаш. Шаң сорғыш ше, ол екеуінің қызметі бір емес пе? Иә, солай екен ғой. Ойланып көрейікші. Шаң сорғыш, желдеткіш, қысқа толқынды пеш, бұлардың бәрі электр көз болмаса жұмыс жасай алмайды екен ғой. Стар, сонда шелек пен майлық ше, оларды электр тоғымен жұмыс жасай ма? Дұрыста ойланайық. Иә, дұрыс айтасың. Үшеуі электр тоғы арқылы жұмыс жасайды. Ал шелек, майлық, сыпырғыштардың қандай байланысы бар? Иә, таптым. Олар үй тазалау үшін керек емес пе? Иә, дұрыс таптым. Шаң сорғышты да үй тазалауға қолданамыз. Ал желдеткіш үйдің ауасын тазалайды. Бұл жерде қысқа толқынды пеш артық емес пе? Дұрыс айтасың, жарайсың. Осы жауаптың дұрыс екеніне мен де сенімді болғам. Біздің пайымдауымызша, бұл суреттердің ішінде қысқа толқынды пеш артық. Өйткені қысқа толқынды пешті ас әзірлеу үшін пайдаланамыз. Қалғандары үй тазалау үшін қолданылады. Дұрыс айтасың. Сонда біздің жауабымыз қысқа толқынды пеш. Жауаптарың дұрыс. Ал қолтырауындар жайлы білімділер не айтасыңдар? Қолтырауындар сағатына 40 шақырымдай жылдамдықпен жүзе алады. Ал құрлықта сағатына 11 шақырым жүгіреді. Құлтырауындар алып денелі болғанымен теңізден 2 метр биіктікке секіре алады екен. Құлтырауындарға тіс жемтігін ұстау үшін және бөлу үшін ғана керек екен. Ал олардың тісі өмірінің соңына дейін 100 рет ауысады екен. Құлтырауының барлық түрі қорғауға алынып, қызыл кітапқа енгізілген. Табиғатты қорғау бәріміздің парызымыз. Жер бетінде тіршілік иелерінің тепе-теңдігі сақталуы керек. Біз арнайы жоспар құрып қойдық. Қолтырауындардың пайда болуынан бастап, бүгінге дейінгі дамуын зерттейміз. Сұрақтарға жауап беруді екінші топтан бастаймыз. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңдар бастайық. Сендерге логикалық сұрақтар. Термометр аяз болған соң минус 3 градус көрсетіп тұр. Осындай екі термометр неше градус көрсетеді? 3 градус. Қараңғы бөлмеде майшам мен керосин лампасы бар. Бірінші не жағасыз? Шырпы. Шаршының қабырғасын 3 есе үлкейтсе, оның ауданы неше есе үлкейеді? 9 есе болады. Жарайсыңдар, барлығы дұрыс. Кезек бірінші топта, яғни қарсыластарында. Нұрланның тобы, дайынсыңдар ма?
Дайынбыз. Сендерге де логикалық сұрақтар. Айдынның асқардан бойы ұзын, бірақ жаннаттан кіші. Кім ұзын? Айдын. Жауап қате, жаннат ұзын. Келесі сұрақ. Бөлмедегі әр бұрышта бір мысықтан, және оған қарама қарсы үш мысықтан отырса, бөлмеде жалпы саны қанша мысық бар? Төрт мысық бар. Дұрыс. Соңғы сұрақ, жұп санды үшке бөлгенде қалдық қандай болуы мүмкін? Үш. Әттеген ай, бірінші топ үш сұрақтың біреуіне дұрыс жауап берді. Енді жаңылтпаш айтып жарысайық. Екінші топ дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Екінші топ дайын болса, бастайық. Барша шырша, жасыл шырша, жасыл шырша, асыл шырша. Барша шырша, жасыл шырша, жасыл шырша, асыл шырша. Барша шырша, жасыл шырша, жасыл шырша, асыл шырша. Өте дұрыс. Келесі жаңылтпаш. Қырқада қырық арқар бар. Қырық арқарда ақ арқар бар. Алты арқарда марқа арқар бар. Қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Тамаша. Соңғы жаңылтпаш. Біздің бағлан, бапкер бағлан, бағы бітік. Бақ бағынан. Жарайсыңдар, достар. Қарсыластарың риза. Енді бірінші топтың жылдамдығын тексерейік. Қарсыластарыңнан озуға тырысыңдар. Алманы алып ектім, өрікті теріп ектім. Алма еккенде барып ектім, өрік еккенде келіп ектім. Алманы алып ектім, өрікті теріп ектім. Алман еккенде барып ектім, өрікті еккенде теріп ектім. Алманы алып ектім, өрікті теріп ектім. Алман еккенде барып ектім, өрікті еккенде теріп ектім. Алманы алып ектім, өрікті теріп ектім. Алман еккенде барып ектім, өрікті еккенде теріп ектім. Тамаша. Келесі жаңылтпаш. Ақ тайыншаның қатығын әппағыма берейін. Әппағымның атын тез айтқаныңа беремін. Ақ тайыншаның қатығын әппағыма берейін. Әппағымның атын тез айтқаныңа беремін. Ақ тайыншаның қатығын аппағыма берейін, аппағымның атын тез айтқаныңа беремін. Ақ тайыншаның қатығын аппағыма берейін, аппағымның атын тез айтқаныңа берейін. Тамаша. Доп екен, доп қуғандар көп екен. Допты тепті төлеген, төлеген тым тебеген. Доп екен, доп қуғандар көп екен. Допты тепті төлеген, төлеген тым тебеген. Доп екен, доп қуғандар көп екен. Допты тепті төлеген, төлеген тым тебеген. Доп екен, доп қуғандар көп екен. Допты тепті төлеген, төлеген тым тебеген. Жарайсыңдар, жаңылтпашты 5-ке айттыңдар. Енді қарсыластарыңның білімін тексеріп көрейік. Мақал мәтел жалғастырып жарысамыз. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Онда бастайық. Отансыз адам, ормансыз бұлбұл. Келесі, қыстағы қар, жерге ырыс. Жердегі ылғал, елге ырыс. Дұрыс. Қаз келсе, жаз келер. Қарға келсе, қатқақ келер. Өте дұрыс. Екінші топ жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. Ал бірінші топ мақал мәтелге дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Жеті жұрттың тілін біл. Жеті түрлі білім біл. Келесі мақал, өз білмегеніңді кісіден сұра. Жауап жоқ. Үлкен болмаса, кішіден сұра. Келесі мақал, еңбек етсең ерінбей. Тояды қарның тіленбей. Сендер үш мақал мәтелдің екеуін дұрыс таптыңдар. Ойынды қорытындылап алайық. Жеңімпаз анықталды. Зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін екінші топ жолға шығады. Табиғатты қорғауға бәрінде үлес қосыңдар. Галактикадағы сайыста кездескенше.